is there anyone in this room who would like to have a better memory? Better being able to remember things. Okay, that's nearly half of you. Сонымен осы бөлмеде өзінің жалпы есте сақтау қабілетін жадысын жақсартқысы келетін адамдар бар ма? Иә, шамамен бөлмедегі адамдардың жартысы екен. And are there maybe people in this room who would like to have better concentration, better being able to focus on your job and not get distracted all the time? It's even more people. Ал өзінің жалпы бір затқа зейін қоюын жақсартқысы келетін немесе еш нәрсеге назарын аудармай, алаңдамай, бір жұмыспен айналыса алғысы келетін адамдар бар ма? Тағы да адамдар көбейіп жатыр. Well, I can tell you, if these things don't work the way you want them to, it may have to do with stress, and luckily there are things you can do to improve it. Егер де жаңағы жоғарыда аталып өтілген заттар сізде дұрыс жасалмайтын болса, оған тікелей түрде күйзелістің қатысы болуы мүмкін. Бірақ бақытымызға орай осыны жақсарту үшін біз жасай алатын бірнеше амалдар бар. I'm trained as a neurobiologist and I work as a science journalist. So you can say I know a thing or two about this precious organ, but жалпы мен жеке биология және де журналистика бағытында жұмыс жасаған адаммын және осы біз үшін аса маңызды мүше ми туралы біраз ақпараттар біледім. There can be quite a gap between knowing a lot about the brain and actually being good to it, I learned. Жалпы ми туралы пайдалы жақсы ақпараттар білу мен миды жақсы күтіп ұстаудың арасында айырмашылықтар үлкен. When I started off as a science journalist 20 years ago, I was so eager to show the world that I could do it. I took on every assignment I could have. I interviewed every hotshot around. I worked till way past midnight, and I had to get up early because I had 2 little kids and a hard-working husband and all sorts of challenges and no time to think. Жалпы мен 20 жыл алдын өзімнің карьерамды бастаған кезде бүкіл әлемге өзімнің неге қауқарлы екенімді көрсеткім келді. Жалпы алуға мүмкін болған бүкіл жұмыстарды алдым, түрлі ғалымдардан интервью алдым және де түн ортасына дейін жұмыс жасадым. Және де менің кішкентай 2 балдарым болған соң таңертең ерте тұруға міндетті болдым. Және де менің күйеуім де жұмыс жасайтын. Бізде одан бөлек те басқа түрлі проблемалар болатын, бірақ оларды ойлауға тіптен уақыт тапшы еді. Now we all know where that leads to, right? Сонымен осылардың барлығы неге алып келгенін барлығымыз білеміз ғой, I couldn't believe it, but I had a burnout. Мен сене алмадым, менде қатты шаршау болғандығына менің сенгім келмеді. And it felt my brain had just given up on me. I wasn't able to plan anymore. I couldn't decide from a large to-do list what to do first, what to do next. I couldn't concentrate on my work. I couldn't remember anything, and my emotions were all over the place, mainly low. Жалпы менің миым мен бас тартып жатқан секілді көрінді және де менің жалпы еш нәрсеге жоспар құра алмадым және де өзімнің жалпы істеу керек іс-әрекеттерімнен бірінші неден бастау керек, сосын нені жасау керек деген секілді шеше алмадым. Және де менің эмоцияларым өте төмен деңгейлерге түсіп кетті. And as a science journalist and as a brain scientist, I knew that chronic stress is devastating for your brain. It gets marinated in a toxic cocktail of stress hormones and it affects 2 areas in particular. Жалпы мен ғылыми журналистика бағытында жұмыс жасаған адам ретінде айта аламын. Созылмалы күйзеліс ол сіздің миыңыз үшін өте жаман, себебі сіздің миыңыз осы созылмалы күйзеліс кезінде бөлінетін гормондардың арасында уланады және де ол әсіресе біздің миымыздың 2 бөлігіне қатты әсер етеді. The first area is the frontal lobe. Бірінші бөлік ол алдыңғы маңдайлық үлес. And I brought a human brain model here. It sits in your head like this. Мен адам миының моделін алып келдім, ол осылай тұрады. And this frontal lobe, we use this to do exactly all those things I just mentioned. To set a goal, to make a plan, to decide what to do first, what to do next. It's the seat of your working memory. You use it to focus on your job, and it keeps your emotions under control.
Ал осы маңдайлау үлес мен жаңа жоғарыда атап өткен заттардың барлығына жауап береді, яғни өзіңіздің эмоцияларыңызды бақылауда ұстап тұруға, жоспар құруға, нені бірінші бастау керек, нені жалғастыру керек деген секілді іс-әрекеттердің барлығын шешуге көмектеседі және осы іс-әрекеттерге жауап береді. And the second vulnerable part is the hippocampus. It's on either side of the brain, a bit more in the middle. Ал келесі бөлік, ол гиппокамп, ол мидың келесі бөлігінде орналасқан, ортаңғы тұсқа қарай жақын орналасқан. And this is the core of our memory. Және де бұл біздің жадымыздың өзегі. Now, why are these two areas so sensitive to stress? Неге осы миымыздың екі бөлігі стресске немесе күйзеліске осал келеді? That's because stress hormones, high stress hormone levels, literally make these cells in these areas shrink. Себебі осы күйзеліс кезінде бөлінетін гормондар біздің миымыздағы жасушаларды жиырып жоқ болып кетуге алып келеді. You see a brain cell here of a rat. This is the cell body, and you see all those long extensions, those branches and twigs, and they reach out to other neurons, they make contact with each other, so they form a network. Сіздер көріп тұрғандай мынау мидың жасушаларынан түрлі талшықтар шығып, олар нейрондарға қарай созылып жатады және де олар бір-бірімен байланысып, бір жүйе байланыс құрады. And in rats and in people who are chronically stressed, you see that these branches disappear, the contacts break down, they just dissolve. And Ал жалпы осындай созылмалы күйзеліс халінде жүрген адамдарда немесе егеуқұйрықтарда осы талшықтар, осы байланыс үзіліп кетеді және де жоғалып кетеді. the network just doesn't work as well anymore. Және соның кесірінен жаңағы біздің жүйеміз, байланысымыз дұрыс жұмыс жасамайды. So that's bad news, right? But luckily, brain science has revealed many things you can do to counteract this. Бұл жаман жаңалық, бірақ жалпы осы миды зерттейтін ғылым арқылы біз осыны мәселелерді шешуге бірнеше амалдар таптық. And I discovered that when I dove into the literature and in search for ways to improve the brain, and I'll share with you the four most important ones. Және де мен оны жалпы мидың жұмысын жақсарту үшін түрлі ақпараттарды іздеп жүрген кезде таптым. Және де мен сіздермен қазір осы маңызды 4 ақпаратпен бөліскім келіп отыр. By far, the best thing you can do for your brain is be physically active. Сіздің өзіңіздің миыңыз үшін жасай алатын ең пайдалы зат ол физикалық тұрғыдан белсенді болу. Now we all know that being physically active is good for you, right? But there can be quite a gap between knowing this and actually doing it. Көбіміз жалпы физикалық түрде белсенді болу біз үшін пайдалы, жақсы екенін білеміз. Бірақ негізінде оның пайдалы екенін білу мен оны жасаудың арасында үлкен айырмашылық бар. Yeah. But when we're working out, it's not just good because your heart starts pumping and you get oxygen to your brain. While you're being physically active, your brain actually makes a growth factor that stimulates the outgrowth of these branches. They grow out again, they re-establish contacts, maybe even new cells are formed. Жалпы жаттығу жасаған кезде, жалпы жаттығу жасау сіз үшін тек жүрегіңіз жақсы жұмыс жасайды және де миыңызға оттегі жетеді, сол үшін ғана пайдалы емес. Осы түрлі жаттығу жасап жатқан кезде сіздің миыңыз осындай фактор қалыптастырады. Сол фактор кезінде жаңағы ми жасушасындағы талшықтар одан әрі өседі және де жаңағы бір-бірімен байланысын бекітеді. So while you're working out, you're not just working on a gorgeous body, but you're also working on a gorgeous mind. Сонымен сіз жаттығу жасап жатқан кезде тек өзіңіздің денеңіз әдемі болу үшін емес, тіпті миыңыздың да жалпы жағдайын жақсарту үшін амал жасайсыз. And you don't have to run a marathon if that's not your thing, because research shows that already people who just walk briskly 3 times a week, 45 minutes a day, a week, a period, 3 times a week, 45 minutes, their hippocampus is already bigger in size than in people who only do stretching exercise.
Егер де сізге ұнамайтын болса, сізге марафон жүгіріп қажеті жоқ. Жалпы зерттеулерге сүйенетін болсақ, аптасына 3 рет, күніне 45 минут жаяу жүретін адамдардың осы гиппокампы созылу, керілу жаттығу жасайтын адамдардан көлемі жағынан үлкен. So I used to decide to first get that deadline and then go to the gym, maybe later, maybe next week. But I don't do that anymore. I now first go to the gym and then get the deadline. Мен алдындары өзім аяқтау керек болған жұмыстарды атап барып, кейін өз алдына баратынмын. Ал қазір мен олай жасамаймын. Мен өзімнің жаттығу залына кейін барып жұмыстарыма. The very important thing you can do for your brain is sleep well. Now I have to see hands. Who of you slept 8 hours last night? 8 hours. Екінші, сіз өзіңіздің миыңыздың қабілеттерін жақсарту үшін жасай алатын нәрсе ол жақсы ұйықтау. Ал қазір кешегі түні 8 сағат ұйықтаған адамдар қолдарыңызды көтеріңіз. Сендер жақсы жұмыс атқарып жатсыңдар. Мен залдағы адамдардың 40%. There can be quite a gap between knowing that sleep is good for you and actually do it. Жалпы ұйқының пайда екенін білу мен жақсы ұйықтаудың арасы жер мен көктей. But I can tell you, and you may know already, that sleep loss is a chronic stressor for your brain as well. Және де мен сіздерге айтатын нәрсе, ол егер де сіз жақсы ұйықтамайтын болсаңыз, ол сіздің стреске алып келетін негізгі фактор болып саналады. Тіпті біреулеріңіз де мүмкін. Already after one night without sleep, you know that your concentration is bad, memory is worse, you're irritable. Бір күннен кейін сіз байқауыңыз мүмкін бір затқа зейін қоюыңыз нашарлайды, бір затқа назарыңызды ұзақ уақыт бойы аударып тұра алмайсыз және ашуланшақ болып кетесіз. So that's only after one night of sleep. This behind your phone starts malfunctioning, let alone after many nights of too little sleep. While we sleep, our brain reorganizes itself. Және де бір күннен кейін біздің осы маңдайымыздың арт жақ бөлік қал бере бастайды. The good connections are strengthened, the bad connections are taken out. Және де ұйықтап жатқан кезде біздің миымыз барлығын осы заттардың барлығын ретке келтіреді. Яғни біздің миымыздағы жаңа жасушадағы жақсы байланыстар одан сайын берік бола түседі, ал нашар байланыстарды мүлдем жойып жібереді. And it washes itself clean from waste products, so we really need that for a good working brain. Және де ұйқы кезінде біздің миымыз жалпы өзін түрлі зиянды қалдықтардан тазартады. I told you I worked till way past midnight. I don't do it anymore. Сіздерге айтқанымдай, мен ортасына дейін жұмыс жасағанмын, бірақ қазір мен олай жасамаймын. I make sure I get my 8 hours of sleep. And it's really difficult for me because I'm a night owl and I like to stay up late, but whenever I miss an hour or two, I make sure I make up for it the next night. Және де мен өзім 8 сағат ұйықталатынымды қадағалаймын. Бірақ маған ол қазір өте қиын болып жатыр, себебі мен түнгі күз секілдімін, яғни түн ортасына дейін жүре бергім келеді. Және де мен егер де ұйқым 1 немесе 2 сағатқа аз болып қалатын болса, мен оны келесі түнде міндетті түрде қалпына келтіруге тырысамын. Of course, your brain then also needs good building blocks, food. Әрине, келесі ол сіздің миыңыз жақсы құрылым блоктарын қажет етеді, талап етеді. Және де олар бізде ол тағамдар. And doing food research is very difficult. It's very hard to pinpoint which specific vitamin or mineral is good for your brain. Және де осы тағамдарға ғылыми зерттеу жасау өте қиын.
сіздің миыңыз үшін қайсы тағам пайдалы екенін анықтап беру өте қиын. But for an entire eating pattern, it's perfectly clear. Бірақ жалпыға ортақ дұрыс тамақтану ол барлығына белгілі. People who eat a Mediterranean diet have a better brain for a longer time with a better memory and better concentration. Жерорта теңізі диетасын ұстайтын адамдардың жақсы миы бар, өте жақсы жады және өте жақсы есте сақтау қабілетімен. Және де олардың милары ұзақ уақытқа жұмыс жасайды. Now, what is that Mediterranean diet? It sounds like it's all pizza and pasta, maybe. Ал осы жерорта теңізі диетасы дегеніміз не? Ол көне пицца және макарон деген секілді естілуі мүмкін. Maybe you hope that, but that's not the case. Сіздер тіпті солай үміттенулеріңіз де мүмкін, бірақ олай емес. It's large amounts of fruits and vegetables, that's the basis, and Ол дегеніміз көкөністер мен жемістердің үлкен көлемін тұтыну дегенді білдіреді, яғни бұл негізгі база. You see fish here lying. Fish is very important because it provides omega-3 fatty acids, and these are essential building blocks for our brain. Және де сіз осы жерден балықты көре аласыздар. Балық деген біз үшін өте маңызды, себебі оның құрамында омега-3 витаминдері болады, және де бұл біздің миымыз үшін өте қажетті витаминдер. We cannot make them ourselves. Және де біздің денеміз оны өзі өндіре алмайды. Well, you see some other proteins and grains, and you also see these healthy fats, olive oil and nuts. Сіздер одан бөлек түрлі наркоздарды, зәйтүн майын және де түрлі жаңғақтарды көре аласыздар. And in some studies, these seem to be the two secret ingredients that keep your brain healthy for a long time. Және де кейбір зерттеулерге сүйенетін болсақ, осы заттар сіздің миыңызды жақсы жағдайда ұстап тұру үшін арналған негізгі ингредиенттер болып саналады. Just saying. Some eagle eyes in the room have spotted a bottle of red wine. I don't know if you saw that. Мүмкін көзі өткір адамдар осы жерде қызыл шараптың бір бөтелкесін көріп қалған болуы мүмкін. I hid it here behind the label. Мен оны жазуының арқасына жасырып қойдым. No, it's not good for you. I'm sorry, not for your brain at least. Жоқ, бұл сіз үшін пайдалы емес, тіпті сіздің миыңыз үшін пайдалы емес. Then there's a fourth thing you do for your brain, and that is meditate. Және де сіз өзіңіздің миыңызды жақсарту үшін жасай алатын төртінші нәрсе ол медитация жасау. And this is maybe even a harder area to do research on, but there's an increasing pile of scientific papers that show that daily meditation can have beneficial effects on your focus and your attention. Жалпы медитация ол ғылыми зерттеу жасау үшін өте қиын тақырыптардың бірі. Бірақ бұл жерде медитацияның, яғни күнделікті жасалатын медитация сіздің зейініңізді жақсартатынын және де жалпы назарыңызды, бір затқа назар аударыңызды одан сайын жақсартатын құрал екенін дәлелдейтін түрлі ғылыми қағаздар күннен күнге көбейіп жатыр. And in a basic way, you can look at meditation as a training of your attention. Ал сіздер жалпы медитацияға ол өздеріңіздің назарларыңызды жаттықтыруға арналған бір жаттығу ретінде қарай аласыздар. Because you sit with your eyes closed and you focus on your breath, and then your mind wanders off to something you have to do, and you put it back on your breath, and it happens again. In this way, you train your attention. Жалпы сіздер жабық көзбен өздеріңіздің тыныс алуларыңызға бүкіл назарларыңызды аударып отырасыздар, және сол уақытта сіздің миыңыз жалпы сіз істеу керек басқа да бір іс-әрекеттерге ауытқып кетеді, және де сіз оны қайтадан өзіңіздің тынысыңызға назарыңызды аударасыз. Және де осылай істеу арқылы сіз өзіңіздің назар аударуыңызды жаттықтырасыз. So your flexibility, your emotion control, it seems that many of these functions of the area behind your forehead are strengthened by meditation training. Жалпы одан бөлек сіз өзіңіздің икемділігіңізді, эмоцияларыңызды басқара алуларыңызды жаттықтырасыздар. Және де медитация осы
осы іс-әрекеттерді жаттықтыру үшін негізгі құрал болып табылады. So you can try it if you like, build it into your routine in the morning or just before you go to bed. Егер де сіз оны өздеріңіздің күнделікті күн тәртіптеріңізге қосқыларыңыз келсе, таңертең және кешкісін ұйқыға жатар алдында жасасаңыздар болады. You can start with 5 minutes a day and see how it goes. Күніне 5 минуттан бастап ары қарай қалай болып жатқанына қарай көрсеңіздер болады. I do it every day, and in times that I don't, I really miss it. Мен күнделікті медитация жасаймын, және де мен жасамаған күндері медитацияны өте қатты сағынамын. So these 4 adjustments in your life, you can really counteract the devastating effect of chronic stress. Және де мен бүгін сіздерге көрсеткен осы 4 іс-әрекет созылмалы күйзелістен пайда болатын түрлі салдарды, түрлі жаман нәтижелерді тоқтата алады. And make your brain resilient to it. Және де сіздің миыңызды, жалпы сіздің миыңызды оған берік етеді. I built these into my routines ever since my burnout, and I must say my brain works well again, maybe even better. Менде ең алғаш өте қатты шаршау пайда болғаннан бастап мен оны күн тәртібіне қостым, және де миым қайтадан жақсы жұмыс жасап бастады, тіпті бұдан да жақсы жұмыс жасай бастады. And I know that it's perfectly fine to work hard as long as I take good care of my brain. Түсінгенім, егер сіз өзіңіздің миыңызға жақсы күтім жасайтын болсаңыз, ұзақ уақыт бойы жұмыс жасауға болады. So I hope I've made the gap between knowing and doing a little bit smaller today. Жалпы сіздерге білу мен жасау арасында осы жермен айырмашылықты түсіндіріп, сіздерге кішкене де ақылдырақ еттім деп айтамын. Ask you, please be good to your brain, because it's the crown of who you are. Және де мен сіздерден өтінгім нәрсе, өтінішіңіздің жақсы өзгеріс, себебі ол ми сіздердің кім екендеріңізді көрсететін. So treat her like a queen. Оны Thank you.